киіміңіздің өңі кетіп, сәнді болмай қалды ма? Ал аяқ киіміңіз киюге жарамай ма? Оларды лақтыруға асықпаңыз. Әріптесім Ақбота Сақұлова тығырықтан шығар жолды біліп қайтты. Тамашалай. Кез келген қыз-келіншек үнемі сәнді болып жүргісі келеді. Гардеробыңызда бірі өңі қашқан, бірі сәннен қалған киіміңіз көп. Тастауға асықпаңыз. Ескі киімге қайта өмір сыйлап, экологияның ластанбауына үлес қосыңыз. Наоборот, кожаную куртканы тасағыс келмейт, ұзын, соны қысқартып киіп атыр. Толып кеткен адамдар кеңейтуге келеді. Реставрациялар, ескі жаңа қысқарып қалған киімдер болса, мысалға, мына келіншектің киімі босанған, одан кейін толып кеткеннен кейін қысқа болып қалған. Соны біз қазір мынандай қылып, мына материалдан жалғап ұзартамыз. Кейде қатты ұнататын киіміңіз бір жуғаннан түсі өзгеріп кетеді. Оларды акриль бояулар арқылы ерекшелендіріп, қайта киюге жарамды етуге болады. Әрі сәнді, әрі киіміңіз ұзаққа жарайды. Сейчас пара джинсовых курток. Қазір джинсы күртелерін киетін уақыт. Оларды ерекшелендіріп кию үшін арқасына сурет салдыртады. Сонымен қатар, оның көмегімен дақты не білдіріп алған жерді бояп, киіміңізді қайта кие аласыз. Міне, мынау дайын түрі. Әдемі көрінеді, ал ішкі жағын қарасаңыз дақты байқайсыз. Тапсырыс берушімен ақылдасып, күнбағыстың суретін саламыз деп шештік. Нәтижесі осы. Әрқайсымызда ұзақ қызмет еткен сапалы терден жасалған аяқ киім немесе сөмке бар. Дегенмен ол да сәннен шығады. Оны термен айналысатын шебердің қолына тапсырыңыз. Азғаны уақыттан кейін су жаңа аяқ киім не сөмкеге ие боласыз. Аяқ киімнің бет әлбетіне қарасақ, уже өте көп киілгенде ол аяқ киімді айтамыз сізге мүмкін ыңғайлы шығар бұл. Не үшін сіз етейін деп асыз? Мүмкін жаңасы осындай баға тұрады. Жоқ, маған ақшасы да тұрған аным жоқ, маған ыңғайлы істеп беріңдер деп өтінеді. Ондай кезде бізде істеп беруге әрекет етеміз. Бұның тұмсығы уже үшкір болған кезінде. Бұған енді қазір модасы өткен. Модасы өткендіктен қазіргі уақытпен осындай тұмсығын қысқартып істеп бердік, уже біткен жұмыс міне. Адам көркі шіберек. Әрқайсымыз күнде сәнді болып көрінгіміз келеді. Бірақ бұл ай сайын жаңа киім алу дегенді білдірмейді. Қайта қаражатыңызды үнемдейсіз, және экологияны қорғауға көмек көрсетесіз.